Бүгінде облыс бойынша сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл департаментінің бастамасымен бизнеске жол жобасы жүзеге асырылуда. Осы арқылы кәсіпкерлерге кесірін тигізетін әкімшілік кедергілерді ауыздықтауға жол ашылып отыр. Заң үстемдігін орнатып, ашықтықты алға тартқан бұл жоба жыл басынан бері жұмыс істеп келеді. Осы бастама аясында бүгінде дейін 180-ден астам кәсіпкердің мүдделері қорғалды. Департамент мамандары Атамекен кәсіпкерлер палатасымен бірлесіп, аталған жоба аясында бизнес өкілдерінің ұсыныс пікірлерін тыңдауды тұрақты дағдыға айналдырған. Мәселен, жыл басынан бері 300-ден астам кәсіпкерді қамтыған түрлі форматтағы жиындар ұйымдастырылып, күрмеулі мәселелер шешу жолы пысықталды. Соның нәтижесінде бірнеше әкімшілік кедергі кезінде ауыздықталып отыр. Кәсіпкерлермен жиыны көтерілетін мәселелерді ретінде жер учаскелерін пайдалану мерзімін ұзарту, бизнес жүргізу барысында жергілікті атқарушы органдардың түрлі келісімдер алу, атқарылған жұмыстар үшін тиесілі қаражатын алмау және тағы басқа атап өтуге болады. Бүгінгі күні бұл жұмыста бірқатар оң нәтижелері бар. Мысалы, департаментке бір жеке кәсіпкер жер учаскесін жалға беру мерзімін ұзарту, қалалық және комиссия негізсіз бас тартқаны жөнінде өтініш білдірді. Бұл мәселе бойынша кәсіпкер 6 ай бойы ешқандай нақты жауап ала алмаған. Бұдан бөлек мәселені қарау барысында былтырғы жыл осыған ұқсас 7 кәсіпкердің өтініштері қанағаттандырудан бас тартылғаны белгілі болды.